бүгін. Бердияр Мырзахмет, мен жаңа бағдарға кіре қойыңыз. Келіңіз. Бағдарлама басталмас бұрын көп болды гүл алмағаныма дегенен. Мінеки Бердияр өзімен досым романтик. Әлем менің ойымды қабыл алды. Мен ана қара гүлді алғым келеді. Біліп едіңсің. Саламатсыздар, қыздар. Саламатсыз ба? Қош келдіңіз. Мінеки қандай? Мінеки, космос, менің сөзіміз. Иә, мінеки ер азамат үйстіп, жай ғана кішкентай гүл бергеннің өзіне біз қатты қуандық. Біздің энергиям сізге барды, енді сіз табысты ер азамат боласыз. Енді мінеки қараңыздар, құрметті қазақстандықтар, Бердияр бізге қандай гүл сыйлап біздің көңіл күйімізді бір жаулап алды, бір шабыттанып деп қалдық, иә? Иә, майысып қалдық екеуміз. Өзі романтик қой негізі мен досым. Бека дейміз енді өмірде, негізі Бердияр. Иә, мінеки сізде ораза екен, десе де біз шын көңілмен, дәмді сізге шай дайындап берейік десек, енді Ой, рахмет, қыздар. менің эмоцияма қарап білесіз, шай дәмді болды ма, болған жоқ па? Иә, ол өткені кірпиясы андай нәрсені менсіне бермейді біздің Диана. Иә, шай деп жатырмыз, енді экранның ар жағында отырған көрермендеріміз, мына қыздар жетектен басқа ештеңе салмады ғой деп айтып жатқан шығар. Қазір кезде жай... Нан салдың ғой, иә? Иә, салдым, бірақ ана шай деп жатқармын ғой. Қазір енді бұл тұнып тұрсын. Жоқ, тұрсын осы жеткілікті. Көп құймашы. Мен ішетін шай ғой. Өзінің қамын ойлап тұр көрдіңіз. Мінеки, иә, Шай жақсы көресіз бе, Бека? Әрине, иә, шайды жақсы көремін. Айтпақшы, өзінің кофейнесі бар деп айттым ғой, шай құмар бұл жігіт. Иә, кофейняңызда ең дәмді бір фирменный деп жатады ғой. Қандай чай ол? Неден жасалады? Бізде ең дәмді шай Аяна Габдуллина деп аталады. Туф, мен бір рет барып қайтайыншы қонаққа. Диана Қырықбай деген тағы да бір күшті шай шықсын. Лайв-студия бағдарламасын одан әрі қарай жалғастырамыз. Аяна екеуміз әдемі гүлді алып, бағдарламаны жүргізіңіз келмей қалды. Иә, кетіп қалғымыз келіп тұр. Иә, барып чай ішкіңіз келіп отыр. Бердияр мырза, үлкен рахмет. Расымен де қыз балаға не керек? Кішкентай ғана көңіл керек. Солай емес пе? Қалай ойлайсыз? Әрбір табысты ер азаматтың артында дана әйел тұрады дейді. Мен ол ойға қарсымын, десе де сіздің ойыңызды білгім келіп отыр. Әрине, енді әр жақсы еркекті жақсы әйел істейді дейді ғой. А жақсы әйелді жақсы еркек істейді. Жаман айтылды негізі істейді деген сөз. Қай тіл оңай? Орыс тілінде болса, орыс тілінде жауап бере беріңіз. Иә, орыс тілінде айта берейін. Мінеки, сіздің айтуыңыз бойынша қандай еркек болмасын, міндетті түрде артында бір дана әйел тұрады дейсіз ғой. Иә, әрине. Ал мысалы қараңызшы, әртүрлі ер азаматтар бар. Біреуі еріншек, біреуі оңай жолмен ақша тапқысы келеді, біреулер бай әйелдің қасына тұрып алып, сол жұмыс істей берсін, мен жата берейін деген сияқты. Осындай кезде не істейміз? Ну, как сказать, вообще, каким бы ни был мужчина, Да. вот, женщина должна подстраиваться под него, я так считаю. То есть он дома лежит, ничего не хочет, и мы должны сесть рядом? Нет, не в том Женщина, плане. мне кажется, должна быть Женщина красивой, чтобы мужчина Женщина должна вдохновлялся. быть, во-первых, она умной должна быть. Вот. То есть она своим умом, своей хитростью, то есть у женщины же все равно есть коварство, маленькая такая хитрость. Да. Вот. Поэтому, то есть она своим вот этим умением должна этого мужчину, из него сделать короля. Вот смотрите, моя знакомая вышла замуж, он был бедным, у него ничего не было, ни квартиры вообще. А потом через 5 лет они стали вот миллионерами. Муж дарит каждые полгода новые машины. Скажите, пожалуйста, вот от кого зависит? Это мужчина такой умный, способный, или же все равно женщина вот подтолкнула его? Ну, в первую очередь, от Аллаха зависит. Вот. А во вторую очередь, конечно, я так думаю, в каждой семье друг другу и женщина, и мужчина помогают. Потому что невозможно, чтобы как-то само по себе это все пришло. Вот. Понятно, у мужчин больше желания всегда к бизнесу, у мужчин больше всегда желания к стремлению, чтобы семью нести, как говорится, давать возможность супруге купаться во всем этом благах. И поэтому, я думаю, больше всего это зависит от мужчин. А у вас дома как? Я знаю, что вы успешный бизнесмен. А у вас есть красивая Жена, супруга. 2 детей. Да, 2 детей. Двое. А, 2. 2 детей. Значит, да. 3 будет. И Да, вот, в холостой, вашем случае. В нашем случае, я считаю, что в каждой семье глава – это мужчина.
Да. Женщина, это, как говорят же, это шея. Вот, куда повернет, туда и пойдет. Вот. Но в нашей семье вот, у нас в первую очередь это уважение, взаимопонимание вот, и взаимопомощь. То есть она просто морально вас поддерживает, Ну, вы этим питаетесь и дальше идете, да? Да, Окрылённые. женщина должна быть музой. Вот, Да. если женщина муза, тогда у мужчины появляются крылья, и он, ну, А возможно, как всё женщина делает. должна мотивировать вообще мужчину своего? Мотивировать Вот в первую очередь. вспомни вот жену свою Гулечку, да, 20 лет тому назад, как вы встретились, как она тебя мотивировала, как вдохновляла, какая она была муза для тебя? Ну, Ты был студентом, да? мы вместе учились в одном университете. Вот. Конечно, мы были молоды, мы были идейные, такие интересные. И в первую очередь вдохновила это ее красота, конечно. О, видите? Женщине в первую очередь это красота, конечно. Мужчина любит глазами, а женщины ушами. Правильно? Да, да. Я знаю, что многие психологи говорят, что нужно мужчину поддерживать, говорить там хорошие слова, какой то успешный, какой то у меня такой красивый, умный, самодостаточный. Как часто нужно говорить эти хорошие слова? Я думаю, хорошие слова всегда надо говорить. Каждый день. Каждый день. Вот, Дианочка, сколько ему лет дашь? Примерно. Ну, где-то 42. 42, ему 47 будет, кстати. Да? представляешь? Хорошо вы выглядите. Он в Спасибо холодильнике большое. спит, у него там тусек есть. Вот. Иә. Осы тақырыпқа қатысты Аяна Бердияр бізде қызықты бейне материалымыз бар екен. Бірге көріп алайық, одан кейін әрі қарай талқылаймыз. Что у вас? Костюм. Костюм? Костюм. Очень хорошо. Получил уже, да? Вот хорошо. Проверил, пятен нет? Слушай, ежик, я сейчас себе такие потрясающие туфли выписала и сумку с большой пряжкой. Нужно, чтобы ты все это одобрил. Девушка, а нельзя все это завернуть в 2 слоя бумаги, а то нам далеко не стиль. С бумагой в стране напряженка. Чего это у генералов жены всегда такие? Вот из меня в генеральше получился очень даже ничего. Чтобы генеральшей стать, надо за лейтенанта замуж выходить. Да помотаться с ним по гарнизонам лет 20, по тайге всякой, по пустыне. Ой, Полина, у тебя же все по правилам, а в жизни еще и лотерея есть. Вот я всегда лотерейный билет покупаю. Выиграла? А как же, 2 раза по рублю. Күшті, иә? Енді айтайын деп жатқан едім. Москва слезам не верит. Мен ойымша көптеген көрермендеріміз бірнеше реттен көрді, әрбір эпизодын жатқа біледі. Жаңа айтып жатыр ғой, чтобы быть женой генерала, нужно выходить замуж за лейтенанта дейді. Сіздің ойыңыз қалай? Фильмді көрдіңіз ба? Я әрине бұл фильмді біз негізінде осы фильмдармен өскенбіз. Біздің жас кезімізде енді американский кино болмаған. Осы советский фильмдерде өскенбіз. Дұрыс, негізінде әр әйел негізінде жас кезінен Бірге болса, қиындықтарды бірге көтеру керек. Сонда лейтенант генерал болады. Расымен біз мейрамханада отырған кезде бір кәсіпкер, әп-әдемі жігіт кіреді, қасында әдемі емес, толық, бойы кішкентай әйелмен бірге жүреді. Сол кезде қыздар жынданады. Несіне қарады мына әйелдің? Өйткені шабыттандырады. Иә, жоқ, жаңа айтты ғой, басынан бастап бар қиындықты бірге өтсе, әрине ер азаматы сыйлайды. Солай емес пе? Иә, дұрыс. Мінекей, ал керісінше тағы да екінші жағдай бар. Бай жігітке тұрмысқа шығып алады да, одан кейін 1-2 жылда ол банкрот болады, ажасып жатады. Осы жайлы не айтасыз? Енді қазақтың мақалы бар ғой, әйелді бастан, баланы жастан дегендей. Вот, я так считаю, что надо и женщину воспитывать, получается. Конечно, в любой семье, потому что
женщина, в первую очередь, это ребенок, который приходит в чужую семью, правильно? Когда человек приходит в чужую семью, у нее свои устои, свои взгляды. То есть муж, в первую очередь, семья, в которую она пришла, они должны ее воспитывать, они должны показывать все вещи, которые вообще положено как бы в этом доме делать. Поэтому тот пример, о котором вы говорите, то есть когда наоборот, я считаю, здесь вина в первую очередь, конечно, понятно, самой женщины. Вот. Потому что, возможно, какое-то воспитание она не такое получила. Возможно, у нее какой-то круг общения был не такой. Вот. Поэтому, чтобы такого не было, вот, нужно это делать. Смотри, Бердияр, женщина, то есть девушка выходит замуж за успешного либо неуспешного мужчину, но потом через некоторое время, естественно, семья көтеріледі, бас екеу болмай, мал екеу болмайды дейді ғой. Бірақ әйел бірнеше этаптардан өтеді. Ол деген бала көтереді, бала босанады, кейін формасын, сұлулығынан айырылып бастайды. Сол кезде ер азаматтар кішкене солға жүріп бастайды. Ол туралы не дейсің? Не істеу керек? Ол кезде ер азамат әйелін күту керек. Осы жерде біз өзіміз баламен деген кезде бізге де көңіл бөлінбей қалады. Біздің көңіліміз күйеуіміз бала секілді, бала өзімізбен әу бастан, екі бастан. Сонда бізге кім қарайды? Әйелдерге. Не істеу керек еркек сондай кезде? Әйелі босанған кезде, бала туып үйде отырған кезде, шашы жалбырап, шаш тарайтын уақыт болмаған кезде, маникюр тырнақтары быт-шыт болып жатқан кезде еркек қайда жүреді? Сыртта, түзде жүреді. Не істеу керек ер азамат? Ну, если так разобраться, вот, я думаю, вот в данной ситуации красота женщины остается в душе. Вот. Несмотря на то, что она, как вы говорите, шаша жалбырап, она, ну, как говорится, в такой домашней одежде. Нет, красота в душе женщины. Поэтому, если даже нету возможности у нее за собой следить, нету возможности из-за того, что она с ребенком занята, вот, душевная красота должна оставаться. Мужчина все равно внешне, без красивого лица никто не захочет узнать твою душу, правда? И поэтому расскажи, женщина все равно, мужчины любят глазами. Но хочется, чтобы любой... Яночка, Подожди, у любого мужчины, все мужчины хотят, чтобы рядом сияла жена или девушка, да? Но для этого мужчины, они тоже должны что-то делать. Арасында подсовывать свои карточки, деньги, да, там подарить цветы, арасында просто подарить. Жан, какая ты была страшная, но все равно ты красивая, да, беру керек, на самом деле. Вот так надо поливать женщин. Бердияр, қалай ойлайсыз? Ер азаматтың намысына тиетін қандай сөздерді айтуға болмайды? Өйткені біз қыздар қазір еркеміз, иә? Барлығын еркелетіп өсірген. Айтады, самодостаточный, ойымызға келген нәрсені айта береміз. Десе де ер азаматтың намысына тиетін сәттер көп болып жатады. Ал Айнұрдың күйеуі мықтырақ, ол байрақ деп, е? Жұрттың байларын қараш деп сөйлейміз ғой. Намысқа тиеді ғой бұл сөздер. Әрине. Тағы да қандай сөздерді айтуға болмайды? Негізінде әйел адам, еркекке, я вообще так считаю, что она не должна повышать голос. Первое. Повышать голос. Повышать голос. Это табу. Да. Не говорить матершинные слова. Боқтамау керек дейді. Боқтамау керек, қазақша, иә. Вот. Одан кейін... Ал ашуланып тұрып, айтып жіберіп кешірім сұрауға болады ма? Енді семья болғаннан кейін ондай да болады. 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 Исключение есть. Ну, кешірім сұрау Оны керек. үндемей еркелетіп жеңу керек әйелді. Үшіншісі. Иә. И негізінде сол сіз айтқандай пример қоймау керек. Салыстырмау керек. Салыстырмау керек, иә. Салыстырмау керек. Тағы да екеуін айта кетіңіз. Еще, получается, женщина никогда не должна вспоминать, например, там, о своих бывших. Вот. Өткен өмірін еске алмау керек қой. Нет, да, я считаю, это самый неправильный вариант. А вот даже мой бывший говорят, мужчина когда-то дарил мне бриллиантовое кольцо, да, там, он покупал мне туфельки, вот это говорил нельзя. приятные слова. Нельзя. Нельзя, Пятое. конечно. Мықты әйел болсаң, ты бы удержала его. Правильно? Аяна, сенмен сұхбат жүргізгендей болды ғой. Бесіншісі. Бесіншісі, енді, я считаю, что женщина должна быть ласковой. Нет, нельзя. А где любовь? Нет, мы Нельзя? сейчас перечисляем то, что нельзя, табу. Нельзя, да? Понятно. Ну, еще нельзя, конечно, смотреть на других мужчин. Вот это самое плохое. Да. Да. Ой, часто у тебя бывало? А вот так можно, смотрите, Бердияр, вот мужчина проходит, и я такая, ты лучше.
Ты такой у меня красивый, не то, что эти другие. вот, Так можно? Это нужно. Нужно? О, классно. Бердяр, расскажи, вот нынешним, то есть современной женщине, нужно ли сидеть в Инстаграме, замужней будучи, конечно? Ну, вообще, Инстаграм – это болезнь века, я считаю. Да. да. Ну ты ревнивый вообще? Ну, ревность есть, конечно, Ты, согласен. мне кажется, собственник больше, чем ревнивый. Ну, А вы возможно. сидите в Инстаграме? Сейчас жизнь такая, что все, наверное, в Инстаграме Вот. сидят. Да. Молодых красивых девушек лайкаете? Ну, да. Да. А Да, жена не ревнует буду вас? скрывать. Или поддерживает? А Говорит, почему жена правильно. не должна лайкать? Я вам скажу как. У меня супруга вообще не любит Инстаграм. Ее нету в Инстаграме. Как Поэтому вам повезло. ты зарегистрировался. да. Или вам это так кажется, может, у нее Нет, левый аккаунт? я согласно своей второй профессии, то есть я певец. Я Инстаграм завел только из-за этого. То есть не ради своего удовольствия. Айтпақшы, құрметті қазақстандықтар, естеріңізге сала отырайық, Бердияр Мырзахметов бека Шахизадамен алғаш рет кәсіби сахнаға келіп дуэт жазған. Біздің бәріміз бір доспыз, бәріміз бір компаниядамыз деп кеше айтып кеттік. Бір жағынан кәсіпкер, қолынан келмейтін дүние жоқ. Дизайнерліктен, шеберлігі де бар. Өзінің тіпті шаш қиятты алады, арасында менің де шаштарымды әрлеп береді. 8 қырлы бір сырлы деген бағдарламамызға өткенде шақырып алу керек еді, Иә. иә? Жақсы, мінекей қымбат көрермендер, Бердиярдың көптеген ойларын білдік. Ал жаңа 5 тізімді айтып өттіңіз. Ер азаматқа айтуға болмайтын тыйым салынған сөздер. Ал енді оларды шабыттандыру үшін кейде енді депрессияға ұшырап жатады, иә? Бір бизнесіңіз құлап жатты, ақшаңызды жоғалтып алдыңыз. Ер азамат депрессияға кетсе, ол өте қиын жағдай. Осындай қиын жағдайда қанаттандырып жіберетін қандай сөздерді айту керек? Қыз баласы. Бірінші, тез айтып өтейік. Да. Біріншіден енді Тек тізіп берсеңіз болды. я тізіп берсем, Үшеуін айтыңыз. жаным деу керек. Жаным, екіншісі. Жаным десе жан семіреді дейді ғой. Иә, Екінші. сүйіктім. Сүйіктім. И самое главное в жизни бәрі жақсы болады деп айту керек. Бәрі жақсы болады. Иә. Бәрекелді қымбатты көрермендер, мінекей осы 3 сөзді айтсаңыздар, ер азаматтарыңыз биік шыңға шығады деген сөз емес пе? Сүйіп сүйікті болыңыздар, сіздермен бірге болған мінекей кәсіпкер, әнші Бердияр Мырзахметов. Рахмет, Рахмет, Бердияр. сіздерге. Сәттілік, отбасыңа бақыт тілеймін.